24 кезет эфирін толық мәлімет хабар жалғастыруда армысыздар. Малайзиялық әуе жолының Boeing 777 ұшағы апатының себептерін анықтау жалғасуда. Әзірше алдын-ала нәтижелер де жоқ. Дегенмен көбісі лайнер апатының себебі ол жер әуе санатындағы зымыранның тиюі деп айтады. Мамандардың шешімін күтпеген кейбір саясаткерлер Malaysia Airlines әуе компаниясының Boeing 777 ұшағы Buk M1 зенитті зымыранды кешенімен атып түсірілген деп мәлімдеуде. Шын мәнінде солай ма, олай емес пе екен, сәйкес құрылымдар анықтау қажет. Сонымен қатар олар аталмыш зенитті зымыран кешені кімге тиесілі екен түсінулері керек. Buk зенитті зымыранды кешен Malaysia Airlines әуе компаниясының Boeing 777 ұшағы туралы бүгін толық мәлімет хабарында сөз етеміз. Malaysia Airlines әуе компаниясы өзінің осы атауын алғанға дейін ол өзгерудің бірнеше сатысынан өтті. Әуелде 1937 жылы Malayan Airways коммерциялық әуе компаниясының негізі қаланды. Кейін бұл компания Malaysian Airways болып қайта құрылды. Содан соң Malaysia Singapore Airlines бірлескен компаниясының құрамына кірді, ал кейін қайтадан екі бөлек компанияға бөлінді де 1987 жылы Malaysia Airlines болды. Қазір бұл Малайзияның ұлттық мемлекеттік әуе компаниясы, бас кеңсесі Султан Шах Абдул Азиз атындағы әуежайда орналасқан. Компания жер шарының 6 құрлығындағы 85 мекеніне тұрақты коммерциялық тасымалдаулар жасайды. Қызығы, Malaysia Airlines әуе компаниясы жолаушыларға қызмет көрсету деңгейі мен қауіпсіздік деңгейі бойынша әлемде ең үздік тасымалдаушылардың қатарына кіреді. Оған қоса Malaysia Airlines түрлі әуе компаниялар мен әуежайлардың ұсынатын қызметтерінің сапасын зерттеуде мамандырылған беделді британдық жекеменшік консалтингтік Skytrax компаниясының бағалауынша жоғары 5 жұлдызды рейтингісі бар әуе компаниялардың алтылығына кіреді. Malaysia Airlines компаниясының техникалық жабдықталуына келер болсақ, онда тасымалдаушы айтарлықтай заманауи техниканы қолданады. Осылай жолаушылар лайнерлерінің паркі келесідей ұшақтардан тұрады. Airbus A330, Airbus A380, Boeing 737, Boeing 747 және де Boeing 777. Malaysia Airlines әуе компаниясына тиесілі дәл осы модельдің лайнерлері соңғы екі оқиғаның қатысушылары болды. Boeing 777 немесе 37 деп аталатын лайнер кең фюзеляжды жолаушылар ұшақтарының отбасына кіреді. Лайнер өткен ғасырдың 90-шы жылдардың басында құрастырылған, ал өзінің бірінші ұшырылуын 37-лік 1994 жылы жасаған. Небәрі 4 жылдан соң ол қолданысқа тапсырылды. Осы үлгідегі ұшақтар 550 жолаушыға дейін сыйдыра алады және оларды 17,5 мың шақырымға дейінгі қашықтыққа жеткізе алады. Айту керек, Boeing 777 бұл әлемдегі ең ірі екі моторлы реактивті жолаушылар ұшағы. Оның General Electric қозғалтқыштары авиация тарихындағы ең ірі және қуатты реактивті қозғалтқыштар болып табылады. Былтыр 37 әуе лайнерінің жаңа буынының жобалау бағдарламасы іске қосылды. Boeing 777X. Компания бұл ұшақтардың сериялық өндірісін 2020 жылға таман бастауға ниеттеніп отыр. Boeing 777 лайнерін пайдаланғалы бері, оның 5 ұшағы апатқа ұшыраған, оның екеуі Malaysia Airlines компаниясына тиесілі. Малайзиялық Boeing-пен болған соңғы апат себебі не болуы мүмкін деген сұрақта негізінен Buk M1 зенитті зымыран кешені еске алынады. Ол төменгі және орташа биіктікте 30 шақырымға дейінгі қашықтыққа секундына 800 метрге дейінгі жылдамдықпен ұшып бара жатқан нысаналарды жоюға арналған. Buk зенитті зымыранды кешенінің алғашқы нұсқасы 1979 жылы қарулануға қабылданған. Кешеннің бағасы шамамен 250 мың доллар. Осы кезде ол Ресей, Белоруссия, Грузия, Украина, сонымен қатар Мысыр, Кипр, Сербия, Сирия және Финляндия елдерінің қарулануында тұр. Buk зенитті зымыран кешені басқа Куб атты зенитті зымыран кешенінің негізінде жасалған. Кубтың тиімділігін мына жайт бойынша бағалауға болады. Дәл ол нақтыласақ оның 2К12Е квадрат нұсқасы Югославиядағы соғыс кезінде стелс деп аталып кеткен америкалық Lockheed F-117 Nighthawk көрінбейтін ұшағын атып түсірді деп есептеледі. Әзірге осы, еске салайын, хабарымыздың барлық тақырыптарын сіздер танымал әлеуметтік желілердегі толық мәліметтің аккаунттарында талқылай аласыздар. Сау болыңыздар.